Ел болашағы жастардың қолында, өзін тәрбиелеп, білім алуы керек соның жолында. Дегенмен кей жасөспірімнің таңдауы басқа, сосын соғады басын тау мен тасқа. Ешкімге бүкпесіз сырын айта алмайды, үйіне алансыз қайта алмайды. Салдары мұның баянсыз болуы орны толмас қайғыға толуы бек мүмкін. Сондықтан бұл тоқ мейілсейтін тақырып емес. Қолға алынған алдын алу жұмыстары да аз емес. Жастармен жұмыс істейтін мекемедегі іс-шаралар жайлы тілші материалында. Жаннұр жастар денсаулық орталығына жыл сайын келушілердің санын артқан. Мәселен, биылғы жылдың 1-90-да 529 келуші тіркелген, оның дені психологқа жүгінетін жасөспірімдер екен. Екінші мәселеміз ол психикалық денсаулық. Осы жасөспірімдік кезеңде жасөспірімдердің психологиясы. Яғни олардың психикалық денсаулықтарын қалыптасып жатқан кезінде көптеген сұрақтар туындайды, көптеген қателікке бой алдырады, көптеген қиын кезеңде жүреді, яғни күйзелісте жүреді. Осылардың барлығына жасөспірімдерге барынша көмек көрсету алдын алу шаралары жүргізіледі. Сондай-ақ жасөспірімдерге дөңгелек үстел тренингтер арқылы нашақорлықтың зиянды салдары жайында насихатталады. Мәселен, соңғы уақытта мектеп оқушылары арасында қолданысқа түскен бір реттік шылым синтетикалық есірткілердің адам өміріне зияны айтылады. Тіпті оларға медицина мамандарына тексерілуге мүмкіндік бар. Мұнда жасөспірімдерден бөлек студенттер мен жас отбасылар да жүгінеді. Көбіне топтық жұмыстар. Топпен жұмыс жасаймыз, қандай да бір тақырып болсын, суицид болсын, алдын алуда, ерте жүктілік болсын, репродуктивті денсаулықты қалай қорғау керек, топпен жұмыстар, одан кейін топтық жұмыс жүргізу барысында жасөспірімдеріміз жеке сұрақтарымен уже мамандарға жаңағы сұрақтарымен уже келіп жатады. Осындай сұрағым бар, осыны түсінбедім, осындай сұрақта, осындай мәселе менде туындап тұр, осы мәселеден қалай шығуыма болады деген сияқты. Біз топпен жұмыс жасап, артынан біз жеке-жеке балалармен, жасөспірімдермен тағы түсіндірмелі жұмыстар жүргіземіз. Бұдан бөлек орталыққа қарасты 10 мектептен еріктілер де жасақталған. Олар орталықтың мүддесін жүзеге асырады, денсаулыққа зиянды әдеттер мен түрлі теріс әрекеттерді болдырмауға септігін тигізеді. Орталық психологының айтуынша, бұл әдіс әлдеқайда тиімді, себебі жарасымы мен жарастығы бір жастар бір-бірін жақсы түсінеді. Мағжан Нұрымбасар, Нұрлан Бектұрсын, Ерболат Жақаш, 77 News.